Құрметті оқырмандар, біз ағылшын тіліндегі 12 шақ сабағының алдыңғы сабақтарда present simple өткен болатынбыз, осы шақты. Одан кейін біз past simple өттік, өткен шақ. Және бүгінгі өтетіміз ол future simple, яғни келер шақ. Достар, сіздерден сұрайтыным, бұл видеоға лайк басып отырыңыздар, комментарий жазыңыздар. Мен шамам келгенше сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамын. Және алдағы сабақтарда өте пайдалы жақсы сабақтар шығады, ағылшын тілінен болсын, жеке даму болсын. Сол видеоларды өткізіп алмас үшін подписка деген бар, подписканы басып, осы каналға жазылыңыздар. Ал біз сабағымызды бастаймыз. Future simple tense, келер шақ. Жалпы бұл шақ future simple бізде болашақтағы болатын іс-әрекеттерді айтатын кезде осы future simple, яғни келер шақты қолданады екенбіз. Бұл да present simple секілді, past simple секілді екіге бөлінеді. Біріншісі ол to be етістігі арқылы жасалатын future simple, екіншісі to be етістігі арқылы жасалатын. Және өзіміз білеміз, to be етістігінің өзі үшке бөлінеді. Біріншісі зат есім арқылы жасалатын сөйлем, екіншісі сын есім арқылы жасалатын, және үшіншісі зат есім мен сын есім екеуінің қосындысы арқылы жасалатын сөйлемдер екен. Ал қазіргі өтетіміз ол to do етістігі арқылы жасалатын сөйлем екен. Ал кеттік. Future simple-да осы келер шақта сіздер осы сөйлем құрған кезде болашақтағы болатын бір іс-әрекеттерді айтасыз. Сол кезде сіз белгілі бір уақытта айтасыз оны. Ол ертең болуы мүмкін, ертең арғы күні болуы мүмкін. Сол кезде сіздер келесі сөздерді қолданасыздар. Мысалы, tomorrow, ертең. The day after tomorrow, ертеңнің арғы күні. Next week, келесі апта. Next month, келесі ай. Next year, келесі жыл. Soon, жақында. Егер сіздер сөйлемде осы сөздерді қолдансаңыздар, немесе осы сөздер сіздерге кездесетін болса, онда бұл future simple келер шақта айтылып тұр деп бірден ойласаңыздар болады. Осы кестемен біз to do етістігі арқылы сөйлем құраймыз. Өздеріңіз білесіздер, алдыңғы сабақта біз present simple өттік. Осы to do етістігі арқылы осы кестемен. Оның алдыңғы сабағында біз past simple өткен болатынбыз. Бүгінгі өтетіміз міне future simple. Енді осы кесте арқылы біз future simple, яғни келер шақта сөйлем құрап үйренеді екенбіз. Өзіміздің ең көп қолданылатын сөзімізді алайық, етістікті work деген, яғни work деген сөзіміз ол жұмыс істеу, жұмыс жасау деген. Бұл жерде байқасаңыздар, біз осы етістік бұл жерде future simple-да өзгермейді. Біз білеміз ғой, past simple-да етістіктің соңынан ed немесе ол бұрыс етістік болса сөз ауысып кетеді. Present simple-да біздің he, she, itіміз сонда s қосылады деген секілді, бірақ future simple-да етістік ауыспайды. Оның орнына біз future simple-да алдына will деп қойып сөйлем құрайды екенбіз. Мысалға айтсақ, мен жұмыс істеймін. Болашақта. I will work. Сен жұмыс істейсің, қалай болады? You will work. Ол жұмыс істейді, ол адам. He will work. Ол жұмыс істейді, қыз адам. She will work. Бір зат жұмыс істесе, it will work. Мысалы, сен жұмыс істейсің, сендер жұмыс істейсіңдер. Бұл көпше түрі. You will work. Біз жұмыс істейміз. We will work. Олар жұмыс істейді. They will work деп айтса болады екен. Енді біз I will work деп соның қысқартылған түрі де бар екен. Бүкіл түрінің қысқартылған. Ол қалай десеңіздер, бұл жерде I will work деген орнына I'll work. You will work дегені you'll work. He'll work. She'll work. It'll work. You'll work. We'll work. They'll work деп қысқартып айтса болады екен. Қалай ыңғайлы өздеріңіз білесіздер. Бұл енді болымдыда біз сөйлем құрап үйрендік. Енді болымсызға келетін болсақ, future simple-да мен жұмыс істемеймін. I will not work. Мен болашақта жұмыс істемеймін. I will not work. Немесе I will not-ның орнына I won't work деп айтсаңыздар болады. Бұл қысқартылған түрі. Қалай айтсаңыздар да өздерің білесіздер. Сен жұмыс істемейсің болашақта. You will not work. Ол жұмыс істемейді. Ол адам болса, he will not work. Ол жұмыс істемейді. Қыз адам болса, she will not work. Ол жұмыс істемейді. Бір зат болса, it will not work. Сендер жұмыс істемейсіңдер. Көпше түр болса, you will not work. Біз жұмыс істемейміз. We will not work. Олар жұмыс істемейді. They will not
work деп айтсаңыздар болады, немесе осының тура соның қысқартылған түрі екен. Енді біз сұраққа келетін болсақ, сұраққа келетін кезде білесіздер, will деген алдыға шығады. Мен жұмыс істеймін ба? Will I work? Деп өзіңізге сұрақ қойасыздар. Сен жұмыс істейсің ба? Will you work? Сен болашақта жұмыс істейсің ба? Will you work? Деп сұрақ қойасыздар. Ол жұмыс істей ма? Ол адам болса. Will he work? Ол жұмыс істей ма? Қыз адам болса. Will she work? Немесе бір зат болса. Will it work? Сендер жұмыс жасайсыңдар ма? Көпше түрі болса. Will you work? Біз жұмыс жасаймыз ба? Көпше түрде. Will we work? Олар жұмыс жасай ма? Will they work? Қарап тұрсаңыздар, көпше түрде де ешқандай нәрсе өзгермейді. Көпше түрде де тура осы схемамен сөйлем құралады екен. Ал енді екінші мысалға барсақ. Екінші мысалда біз бұрыс етістікті алайық, go деген. Go деген мағынасы бару. Бұл да to do етістігі арқылы жасалатын сөйлем екен. Мен барамын, қалай болады? I will go. Сен барасың. You will go. Ол барады, ол адам. He will go. Ол барады, қыз адам. She will go. Бірдеңе зат болса, it will go. Сендер барасыңдар, көпше түрі. Бұл жерде де ештеңе өзгермейді. You will go болады. Сендер барасыңдар. Біз барамыз, көпше түрі бұл да. We will go. Олар барады. They will go. Бұл жерде де көрсеңіздер, біздің осы бұрыс етістігіміз ешқандай өзгеріс болмайды. Тек қана алдына will дегенді қоямыз да сөйлем құрай береміз. Бұл енді I will go-дың қысқартылған түрі де бар. Жаңағы айтқандай I'll go, you will go деп өздеріңіз білесіздер, қалай айтсаңыздар да. Болымсыз түріне келетін болсақ, мен бармаймын. I will not go. Will-дің соңынан кейін not қойылады, not-тан кейін естік. I will not go. Мен бармаймын. Сен бармайсың. You will not go. Ол бармайды, ол адам. He will not go. Ол бармайды, қыз адам. She will not go. Немесе бір зат болса, it will not go. Сендер бармайсыңдар. You will not go. Біз бармаймыз. We will not go. Олар бармайды болса, they will not go. Немесе I won't go, you won't go деп қысқартып айта берсеңіздер болады. Енді сұраққа келетін болсақ, will деген алдыға шығады. Мен барамын ба? Will I go? Сен барасың ба? Will you go? Ол бара ма? Will he go? Ұл болса, қыз болса, ол бара ма? Will she go? Бір зат болса, will it go болады. Енді көпше түрге келетін болсақ, тура осылай. Сендер барасыңдар ма? Will you go? Біз барамыз ба? Will we go? Олар бара ма? Will they go болады екен. To do етістігі арқылы бұрыс етісті, дұрыс етісті екеуі де бір формада болады екен осы future simple'да. Келесі өтетіміз, осы to do етістігі арқылы сөйлем құраған кезде, біреу мысалы сіздерге сұрақ қойған кезде, сіздер қысқа да нұсқа жауап беруді үйренуге осы неде, кестеде. Енді біреу сұрақ қойса сіздерге, сіз осы жерде тұрасыз ба? Болашақта. Will you live here? Live деген тұру, here деген осы жерде. Сіз осы жерде тұрасыз ба? Болашақта айтып тұр сіздерге сұрақ. Yes, I will дейсіз. Я тұрам. Немесе no, I won't. Немесе no, I will not деп айтсаңыздар болады. Біз осы жерде тұрамыз ба? Will we live here? Yes, we will. No, we won't. Жоқ. Олар осы жерде тұра ма? Will they live here? Yes, they will. Я тұрады. No, they won't. Жоқ, тұрмайды. Ол адам осы жерде тұра ма? Will he live here? Yes, he will. Я. No, he won't. Жоқ. Will she live here? Ол қыз адам осы жерде тұра ма? Болашақта. Yes, she will. Я. Ол болашақта тұрады. No, she won't. Жоқ, ол қыз бала болашақта бұл жерде тұрмайды. Деп осы келер шақта осылай сұрақ жауаппен осылай жауап қайтарады екенсіздер. Біз осы to do етістігі арқылы кестені бітірдік. Келесі енді to be етістігі арқылы жасалатын сөйлемдерді талқылайық. Алдындағы кестеміз ол to do етістігі арқылы кесте болатын болса, қазіргі кестеміз ол to be етістігі арқылы кесте екен. Бұл жерде білесіздер, to be етістігі future simple'да will be болып кетеді. Will be. Осы арқылы біз үш неде сөйлем құраймыз. Бірінші, қазіргі кесте ол зат есім арқылы құрайды екенбіз. Мысалы, бір зат есімді алайық. Teacher деген өзіміздің білеміз, мұғалім деген сөз. Мен мұғалім боламын деген қалай болады? I will be a teacher. Немесе қысқартылып I'll be a teacher болады.
Сен мұғалім боласың. You will be a teacher. Ол мұғалім болады. Ол адам болса. He will be a teacher. Болашақта болады деген сөз. Қыз адам болса, ол мұғалім болады болса, she will be a teacher. Немесе қысқартылып, she'll be a teacher деп айтсаңыздар болады. Енді көпше түрге келетін болсақ, біз мұғалім боламыз. We will be teachers. Көпше түр болғаннан кейін зат есім соңына s қосылады екен. Сендер мұғалім боласыңдар. You will be teachers. Немесе қысқарту you will be деп айтсаңыздар болады. Олар мұғалім болады. They will be teachers. Бұл енді өзімізде болымды да екен. Қысқартып айтсаңыздар болады осы түрмен. Келесі болымсызды айтайық. Мен мұғалім болмаймын. Болашақта мұғалім болғыларыңыз келмесе сөйтіп айтасыздар. I will not be. Бұл жерде I will be not емес. I will-дан кейін not болады, not-дан кейін be болады екен. Мен мұғалім болмаймын. I will not be a teacher. Немесе қысқартып I won't be a teacher болады. Сен мұғалім болмайсың. You will not be a teacher. Ол мұғалім болмайды, ол адам. He will not be a teacher. Ол қыз адам мұғалім болмайды. She will not be a teacher. Немесе қысқартып she won't be a teacher деп айтсаңыздар болады. Көпше түрге келетін болсақ, тура солай. Біз мұғалім болмаймыз. We will not be teachers. Сендер мұғалім болмайсыңдар. Немесе сіздер мұғалім болмайсыздар. You will not be teachers. Олар мұғалім болмайды. They will not be teachers. Сұраққа келетін болсақ, қараңыздар, бұл жерде will алдыға шығады. Есімдік болады. Есімдіктен кейін қайтадан be болады. Одан кейін барып қана зат есім болады. Мен мұғалім боламын ба? Өз-өзімізге сұрақ қоямыз. Will I be a teacher? Сен мұғалім боласың ба деп сұрақ қойасыздар. Will you be a teacher? Ол мұғалім бола ма, ол адам? Сұрақ. Will he be a teacher? Ол мұғалім бола ма, қыз адам? Will she be a teacher? Енді көпше түрге келетін болсақ, көпше түрде байқайықсаңыздар, артикль болмайды. Оның орнына зат есімнен кейін s қосылады. Біз мұғалім боламыз ба? Will we be teachers? Сендер мұғалім боласыңдар ма? Will you be teachers? Олар мұғалім бола ма? Will they be teachers? Деген секілді. Осылай бұл зат есімдегі формасы, to be етістігінің. Келесі енді сын есімдегі формасын көрсетейін. Келесі кестеміз, жаңа айтқандай, ол сын есім арқылы жасалатын осы to be етістігінің кестесі екен. Осы future simple'да келер шақта. Біз енді өзіміздің алдынан бері алып атқан үш сөзді алдық. Сын есімді strong деген мықты, weak деген әлсіз, және happy деген бақытты деген сөзді. Болымда да осы келер шақ future simple'да қалай болады? Мен мықты боламын. I will be strong. I will be strong. Бұл жерде байқасаңыздар артикль болмайды, және бұл жерде көпше түрде болмайды. Сын есім болғаннан кейін I will be strong. Сен мықты боласың. You will be strong. Ол мықты болады. He will be strong. Ол қыз адам мықты болды. She will be strong. Біз мықты боламыз көпше түрде. We will be strong. Сендер мықты боласыңдар. You will be strong. Олар мықты болады. They will be strong деген секілді. Осылай сөйлем құрайсыздар болымдыда. Енді болымсызға келетін болсақ, weak деген сөзіміз бар біздің, әлсіз деген. Мен әлсіз болмаймын. Болашақта айтып тұрсыздар, I will not be weak. I will be not weak емес. I will not be weak. Мен әлсіз болмаймын. Сен әлсіз болмайсың. You will not be weak. Ол адам әлсіз болмайды. He will not be weak. Қыз адам болса, she will not be weak. Мен әлсіз болмаймын. Біз енді көпше түрде қарасаңыздар, біз әлсіз болмаймыз. We will not be weak. Бұл жерде we will not be weak деп тұрған жоқ. Бұл сын есім болғаннан кейін, бұл жерде көпше түр болмайды. Сендер әлсіз болмайсыңдар. You will not be weak болады. Олар әлсіз болмайды. They will not be weak болады. Енді сұраққа келетін болсақ, білесіздер, will алдыға шығады. Есімдіктен be-ден кейін сын есіміз болады. Happy деген бақытты. Мен бақытты болам ба? Will I be happy? Сен бақытты боласың ба? Will you be happy? Деп сұрақ қоясыздар. Ол бақытты бола ма?
ұл адам болса, will he be happy? Ол бақытты бола ма, қыз адам? Will she be happy? Енді көпше түрге келген кезде тура солай. Біз бақытты боламыз ба? Will we be happy? Сендер бақытты боласыңдар ма? Will you be happy? Олар бақытты бола ма? Will they be happy? Деп осылай өте жеңіл, байқасаңыздар сөйлем құра бересіздер. Үшінші формасына келетін болсақ, ол зат есім мен сын есімнің қосындысы. Достар, ең соңғы үшінші формасына келдік. Бұл зат есім мен сын есімнің қосындысындағы to be етістігі арқылығы кестеге. Бұл жерде енді бірінші болымдыда future simple келер шақта сөйлем құрап көруге зат есім мен сын есім болса. Бұл жерде сын есіміміз good деген жақсы, teacher деген бұл жерде зат есімнің қызметін атқарып тұр. Teacher деген мұғалім. Мен жақсы мұғалім боламын. Жақсы мұғалім. I will be a good teacher. I will be a good teacher. Мен жақсы мұғалім боламын. Жақсы мұғалім. A good teacher. Артикль болады, бұл жерде жекеше түрде болған кезде де. Сен жақсы мұғалім боласың. You will be a good teacher. Ол жақсы мұғалім болады, ол адам. He will be a good teacher. Ол қыз адам болса, жақсы мұғалім болады деп біреуге айтсаңыз, she will be a good teacher деп айтасыздар. Енді көпше түрге келетін болсақ, біз жақсы мұғалім боламыз. We will be good teachers. Екеуінің айырмашылығы, бұл жерде көпше түрде артикль болмайды, және көпше түр болғаннан кейін зат есім соңында s әріп қосылады. Сендер жақсы мұғалім боласыңдар. You will be good teachers. Олар жақсы мұғалім болады. They will be good teachers. Бұл енді болымдыда, болымсызда қалай болады келер шақта. Бұл жерде тура бағанағыдай мен bad деген сөзді алдық. Bad деген жаман. Мен жаман мұғалім болмаймын. I will not be a bad teacher. Will одан кейін not одан кейін be, одан кейін сын есіммен, зат есіммен. Сен жаман мұғалім болмайсың. You will not be a bad teacher. Ол жаман мұғалім болмайды. Ол адам болса. He will not be a bad teacher. Ол қыз адам жаман мұғалім болмайды деп айтсаңыздар бір болашақта. She will not be a bad teacher. Енді көпше түрге келетін болсақ, біз жаман мұғалім болмаймыз. We will not be bad teachers. Сендер жаман мұғалім болмайсыңдар. You will not be bad teachers. Олар жаман мұғалім болмайды. They will not be bad teachers деп осылай жеп-жеңіл сұрақ қойсаңыздар болады. Енді сұраққа келетін болсақ, will'ымыз алдыға шығады. Good деген қайтадан сөзді алдық. Good деген сын есім, teacher деген зат есім, өзіңіз білетіндей. Мен жақсы мұғалім боламын ба? Will I be a good teacher? Сен жақсы мұғалім боласың ба? Will you be a good teacher? Ол жақсы мұғалім бола ма, ол адам? Will he be a good teacher? Ол қыз адам жақсы мұғалім бола ма? Will she be a good teacher? Көпше түрге келетін болсақ, өзімізді білеміз. Біз жақсы мұғалім боламыз ба? Will we be good teachers? Сендер жақсы мұғалім боласыңдар ма? Will you be good teachers? Олар жақсы мұғалім бола ма? Will they be good teachers? Деп осылай оңай сөйлем құрай алады екенбіз. Достар, ағылшын тілінде ешқашан қиындатпайық, жеңіл және көрсеткендей осы алгоритмдарды, осы кестені жаттап алсаңыздар, жеңіл сөйлем құрайтын боласыздар. Достар, бүгінгі Future Simple сабағымыз аяқталды. Егер осы видео ұнаған болса, осы сабақ ұнаған болса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Шамам келгенше сіздерге жауап беруге тырысамын. Осылай каналдың рейтингін бірге көтерейік, достар. Сіздерге рахмет, соңына дейін тыңдағандарыңызға. Келесі сабақта көріскенше.